сәресінде көбінде адамдар үйінде болады енді оларды көп көре бермейміз иә біреулер айтады мысалы құрмамен бекіту керек дейді сумен бекіту керек деген сияқты нанмен бекіту керек па қалай өзі сол жалпы рамазан айының көптеген ерекшеліктері бар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сәресіге тұрғандар сәресінде береке бар деген біздің мұсылман жұртының ұмытылған мәдениеті керемет ұстанымы ол сәресі сәхар уақытында түннің соңғы үштен бір бөлігінде ояу болу сол уақытта алланы еске алумен құлшылық жасаумен ғылыммен шұғылданумен жалпы қандай жақсылық атаумен шұғылдансаң да бұл өте бір алланың берекесі дарыған уақыт ғалымдарымыз айтады түн күндізден артық қайырлы себебі күндіздердің ішінде жұма күні ғана қасиетті болып саналады және сол жұма күні ғана бір дұға тілектің қабыл болатын сәті бар дейді аптаның ішіндегі жұма күнінде ал енді әр түнде құдайдың құтты әрбір түнінде сол сәт бар екен яғни күндіз аптаның ішінде бір ақ күн бар жұмада ал түнде әрбір түнде бар екен ол қай уақыт деген кездің мәселесіне келетін болсақ бұл сәресінің уақыты сондықтан да сәресі уақытында ояу болу сәресі уақытында немен шұғылданса да адам баласының табысқа жететіндігі ол тәжірибемен дәлелденген дүние